Bugün Medinadagı 3-cü günümüz. Elden kelgen otandaşlarımız bilen osa kasiyetli kalanın tarihi orunları bilen tanışamız. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin öz şeyhasqan yerler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin öz kolumen meşti kurgan yerler. Mine sol yerlerde kança şahırın basıp kelgenden kiyin öz közümüzmen körüp ketsin, kuva bolsun degen maksatta ziyarat koyup jatırmız. Biz endi Kökiştau elinden gelip otırmız. 10 yıldan kiyin kaytadan özüne konakka şakırdı. Mineki Allah Taala'nın konağı olup kelip kaldık. Mine soğan sansız şükürler deyimiz. Мен Медина қаласында мына 3-ші күн жүрміз. Бұрын келіп көрген жоқпын. Бірінші мына қадам осы. Ал енді бұл өте мұсылмандарға өте қасиетті жер бұл. Соны сұлықтан енді келіп тамашалап отырық. Жер өте тамаша, өте керім. 70 сахаба осы жерде шахид болады. Бұл Ухуд-тың тарихы қысқаша осы мынау тұрған таудың атауының бәрі Ухуд деп аталады. Мынау тұрған кішкерек төбешікті бұны енді садақшылардың төбесі дейді. Бұны пайғамбар саллаллаху алейхи салам айтады, оны сахабаларға енді ол беймәлім көрінемейді. Бірақ Мұсхаб ибн Умайрдың кейіпінде, Мұсхаб ибн Умайр қайтыс болса да, Мұсхаб ибн Умайрдың кейіпінде бір періште сол кейіпінде соғысады.